Всем привет! Бізде қазір доброе утро болып жатыр, ұйқымыздан жаңа тұрған болатынбыз. Және де біздің бүгінгі видеомыз 24 сағаттық видео болады. Және де бүгін біз 24 сағат бойы интернетсіз өмір сүретін боламыз. Е себепті бұл челленджді сүріп жатырмыз десеңіздер, бізде Тараз бойынша, немесе Қазақстан бойынша даже интернеттің барлығын өшіп тастады белгілі бір себептерге байланысты. Өздеріңіз білетін шығарсыздар. И біз кеше негізі без интернета жүрдік, бүгін тоже сол күнді қайталайық деп жатырмыз. Сондықтан да сіздерге 24 сағаттық челлендж түсірейік деп шештік. Біз осы интернет күнімізді қалай өткіземіз, және де осы видеода сіздер біздің 24 сағат бойы интернетсіз не істегенімізді көре аласыздар. Осы видеоны біз біраз уақыттан кейін салатын шығармыз, интернет қосылғаннан кейін ғана. Ал былайша сіздерге түсіріп дайындап қойдық деп жатырмыз. Видео қызықты болады деп ойлаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, және де видеоны бастаймыз. Мама магазиннен келген болатын, сөйтіп продуктлар әкепті. Қазір енді осылармен таңғы ас жасайтын боламыз. Мына жақта жұмыртқа бар, жұмыртқаны қуырып тұрып, таңғы асымызды ішіп аламыз. Әзірге бізде утро осылай басталып жатыр. Мынау біздің завтрагымыз уже дайындадық. Қазір жеп алатын боламыз барлығымыз. Бізге ас болсын, мында еще каша бар ханзада. Жеп жатыр. Біз жұмыртқа қуырып жеп жатырмыз. Енді кітаптар оқуға да уақытымыз жетті. Қазір енді осыларды оқитын боламыз. Біреуін таңдайық. Ең бірінші бізде кітап, Луза Хейдің кітабы. Осындай. Одан кейін екінші кітап, Абай жолы. Үшіншісі, Айнұрдың мотивациялары. Және де төртіншісі, Несі кітабы. Осыларды оқуға уақыт та жоқ. Уақыт болса, желание да жоқ. Ал қазір енді екеуі де болып тұр. Поэтому осы Луза Хейдің кітабын оқимыз бірінші. Енді мен бәрін оқып бітіре алмаймын ғой. Енді осыны бастаймыз. Кейін уже оқыдым. Және де 15-ші бетке жеттім. Короче, бірінші главаға жеткен болатын енді. Және де бұл кітап енді сознанияға байланысты. Сондай мотивация кітабы тоже. Және де осыны қазір кішкене болсын, білмеймін, 20-ші бетке дейін ба, білмеймін, қай бетке дейін, короче, оқимын. Одан кейін тағы бір нәрсе ойлап табу керек, потому что уже ішім пісіп жатыр. Во что верите в жизни? Каждого из нас. Короче, мен деген мында жаттығу жасайын деп шештім. Как раз ішін жасамай жатырмыз, сондықтан да жаттығу жасып қояйын. Мен жаттығу бұл жасамайды екен үйде, сол үшін мереке берген коврикті алып, өзім жасайын деп шештім. Қазір енді сіздермен бірге жасайын. Вот, күшті дела таптым өзіме. Ура, мен жаттығымды жасап біттім, күштілеп тұрып жасадым. Жарты сағаттай уақыт кетті енді. Қазір тамақ жасайтын боламын. Соған кірсек, давайте. Қазір сағат бізде 4:36 кетті, и уже кешкі ужинды жасайық деп шештік. Бізде бүгін лағман болады, соған қазір картошка пиясын бәрін ашайтын боламыз. Және де тамақты жасап бастаймыз, мерекемізде кукинг болады. Біз мұнда уже етті қуырып бастап кеттік, мына жақта ет қуырылып жатыр енді. И мына жақта уже дайындап қойған болатынбыз. Картошка, сәбіз, пияз, чеснок барлығын дайындап қойдық. Қазір мама енді қамырды илейтін болады. Сөйтіп 1-2 сағат ішінде уже тамақ дайын болады. Ойнап боламын. Біз қазір ханзада екеуміз ұйықтайтын шығармыз, өйткені басқа вариант жоқ. Ұйқыдан басқа ештеңе жасамыз келіп тұрған жоқ. Былай телефон болмаса, интернет болмаса өте қиын екен, оказывается. И бағалам жасадық, кітап оқыдық, спорт жасадық, тамақ жасадық. Бағаны жасады, басқа выбор жоқ ұйықтан, басқа поэтому прям скучно болып жатқаннан кейін қазір ұйықтайтын шығармыз. Содан кейін тамақ піскен неге тұру керек. Мама мына жақта бізде осындай пирог жасап жатыр, мясной пирог. Қазір соңында жейтін боламыз. Үйде осылай бір нәрсе тауып әйтеуір жасап жатырмыз. Ал мен мына жақта болса уже тамақты істеп бітіп қалдым. Мерей ұйықтайын дегенше біз мына жақта осылай жасап жатырмыз. Так, мынау бізде енді до болады. Қазір піскеннен кейін сіздерге послесін көрсетем. Пока осындай болып тұр. Мерей мұнда әлі ұйықтап жатыр. Мерей тұр, тамақ жейміз. Тұр. Ал бізде тамақ пісті, осылай болып шықты. Лағман жасаған болатынбыз. Қазір енді жейтін боламыз, бізге ас болсын.
Вот осылай тәтті болып шықты. Мен тұрған болатын, Нали оятты. Короче, сөйтіп тамақ ішіп алдық барлығымыз. Енді қазір отырып, осы Айнұрдың мотивациялары деген кітабын оқитын боламыз. Білмеймін, бағана ғана мен оқып келмей қалып, сөйтіп новый кітап бастаймыз. Короче, осы жерде басқа нәрсе жазатын да еш нәрсе жоқ. Сондықтан да кітаптан басқа бізде қазір ешқандай выбор жоқ. Енді мен армандарыңыз орындалады деген бөлімшеге келдім. Короче, бұл бізде 17-ші бет. Және де қазір осы жақтан бастап оқиын боламын. Өте күшті кітап. Барлықтарыңызға совет беремін. Бірақ мотивация беріп, сөйтіп істейді. И қаңсал, әлімізде қанша беттер бар. Енді бұның барлығын бүгін оқып бітемін. Әрине де бірақтан кішкене білмеймін. 30-ға дейін ба, сондай бетке дейін оқитын шығармын. Тақтың француз дәрханада сатушы болып істеген жылдары ешқашан жазылмайды деген адамдардың ішінде де күн сайын. Сағат бізде 7:42 кетті. Мен бағана подругамен сөйлесіп алған болатынмын. Қазір болса кітап оқиын деп жатырмын. Мына жақта тоже мерей уже оқып бастап кеткен. Мен мына жақта мынау кітапты алып осыны оқиын деп жатырмын. Сағат уже 8:27 кетті и қазір мен уже не істерімді білмей кітапты оқып болдым. Әсемен бір сағаттай сөйлесіп те болдым. И енді қазір Ханзада екеуміз мына жақта суреттер салып жатырмыз. Әртүрлі қаламдармен, маркерлермен сөйтіп сурет салып отырмын әзірге. Окей. Осылай кезек-кезек Ханзада блокнотына суреттер салып отырмыз. Мен болдым. Үш пысқаннан біз сурет салып отырмыз. Мынандай сурет шықты, как-то қызық болып, странно болып. Бұлат болу керек. И мына жақта мен салған сурет. Мынау Ханзада мен білген. Короче, вот такой вот у нас искусство. Мынау біздің шкафта не болып жатқанын қарасаңыздаршы. Мынау не бардак. Қазір бос уақытымыз бар, как раз сол кезде мен бәрін жинап тастамайын ба деп шешіп отырмын. Бәрін алып, қазір артық нәрселердің бәрін шығарып тазалайтын боламын шкафымды. Қаңыздар ішінен қаншама нәрсе шықты. Основна менің кітаптарым и потом дәптерлерім. Мына жақта не нужный дәптерлер де бар, сондықтан да барлығын тастау керек. Мына жақта енді қазір әдемілеп толтырамыз. Все, кітаптардың барлығы қойылды. Енді мына жақтағы дәптерлерді жинақтап салатын боламын. И вот қараңыздар, мен уже аяқтап бітірдім. Шкафым қандай порядочный, өте таза болып қалған, қараңыздар. Барлығын жинастырып, кітаптардың барлығын реттеп, дәптерлердің барлығын реттеп қойдым. И мында осындай мусорға шықты, қазір тастайтын боламын бұларды. Все, барлығы бітті. Деген қазір отбасымызбен бірге осы ойынды ойнасып жатырмыз. Қазір ең бірінші мен осыны соғам, барлығын жинау керек. Сөйтіп барлығымыз бірге ойнайтын боламыз. Ал давайте шашайық. Не стоит. Сейчас не стоит. Мама, ходи домой. Это как будто. Енді біз қазір кешкі шайымызды ішіп отырмыз. Мына жерде конфеттермен, және де мясной пирог, мына жерде альям. Барлығымыз бірге қазір шай ішіп отырмыз. Ал енді мен қазір 22 пландарымды жазғым келіп тұр осы жылға. Қандай нәрсе жасау керек, не істеу керек деген сияқты өзімнің армандарымның барлығын жазатын боламын осы. Өзімнің Алия берген анам жылы мемлекетке. Білесіз бе, мен сол кезде еш нәрсе жазамадым. Қараңыздар, бірінші бет осындай да, сурет салып тастаған бірінші бетіне, конечно. И 100 арманнан басқа мен ешқандай нәрсе жазған жоқпын бұдан. 100 арманда қазір енді оқымайтын боламын әрине де. Қазір, короче, келесі беттеріне сол пландарды жазамын.
все, осымен айналысатын боламын. Негізі, осы барлық идеяларды негізі Pinterest-тен алатын едім, бірақ қазір ешқандай осы істеп тұрған жоқ. Өз идеямен, өз ойыммен жасау керек. Сәл короче, мен 100 арманды көріп отырып, бірінші арманым iPhone 11 алдым деген. Және де мен қазір осыған птичка қоямын, потому что мен ішімен де алдым и прям жаман қуанып тұрмын. Бірінші птичкамды ал қоямыз. Қазір мен екер жасап атқанымды көрсетен, ал планы деп жаздым, бекер жаздым осыны. Түрін қараңызда ұшасынып тұр, мұны олады еді. Мұна жерден таблица сіздім, қазір ретерген бет жаздым, енді пландарымды жазып қойсын болам. Жо, бізде сағат қанша болды? 11 болды, бірекенсе, ұжы сағат 11 болды. Бізде ұжы 2-ші күн, без интернета, конечно, өте керемет өтіп жатыр. Қазір мен жуын самба деп тұрмын. Әрине, надо. Ал бізде сағат уже 12-ден 18 кетті. И қазір біз енді ұйықтайтын боламыз. Я, бізде там ерте болып жатыр, 12-де ұйықтау деген. Біз обычно негізі кешірек ұйықтайтынбыз. Но бұл жолы 12-де ұйықтаймыз, потому что басқа істейтін іс жоқ. Иә. Бұрында телефон көріп жататынбыз. Қазір деген енді үйтпейміз, сразу ұйықтап қаламыз. Вот, негізі былай күшті болып жатыр. Иә, и бүгінгі күнімізді де біз нормально өткіздік, без интернета, өзіңізде көргендей, басқа істермен айналысып, үйде барлығымыз әңгімелесіп, сөйтіп жүрміз. И бұл интернетсіз күніміз қаншаға дейін созылатынын әзірге білмейміз. Сіздерде қалай болып жатыр? Жазып кетіңіздер комментарияға. Ну, енді қалай болды, соны жазып кетіңіздер. Ал біз қазір айтатын боламыз, барлықтарыңызға қайырлы түн. Сіздермен болған біз әлем ерей. Сау болыңыздар, келесі видеода көріскенше. Пока-пока.